Бірінші шілдеден күшіне енген жаңа конституция Қазақстанның демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет екенін айқындап берді. Преамбулаға әлеуметтік ұғымның енгізілуі тегін емес. Мемлекеттің басты мүддесі халық қам екені ата заңда мықтап шегелеп тұрып бекітілді. Осылайша әлеуметтік саясат үкімет қызметінің бір тармағы емес, конституциялық өзегі ретінде белгіленді. Сарыарқа ауданына қарасты белсенді өмір сүру орталығында қарттар спортпен шұғылданып, кесте тігіп, шахмат ойнап, бос уақыттарын қызықты өткізеді. Замандастармен шүйіркелесе отырып, әлеуметтің толыққанды мүшесі ретінде сезінуге мүмкіндік беретін бұл жобаға әрқайсысы дән риза. Екінші үйім деп санаймын. Түстен кейін күнде осында келіп, біз осында шахмат ойнап, бір-бірімізбен кездесіп, ойнап күліп кетеміз. Таудан биік көңілі бар деген. Өзінен терең білім бар деген, оттаныстық қайрат бар деген. Сол сияқты біз бір-біріміздің көңілімізді тауып, бұл жерде бір-бірімізді поддерживать етіп, осындай өмір сүріп жатырмыз. Осы Сарыарқа ауданының ұзақ өмір сүру орталығына бірінші үйіннен бастап қатысып жүрмін. Бізді үйрететін ұстазымыз Мәриям, аптасына 3 рет. Денсаулыққа пайдасы бар. Жаңарған ата заң әлеуметтік қолдау аясын біршама кеңейтті. Ол бұрынғыдай жәрдемақылармен ғана шектелмейді. Онда ерікті әлеуметтік сақтандыру, әлеуметтік қамсыздандырудың басқа форматтары, волонтерлік қызмет пен қайырымдылық қамтылған. Қариялардың белсенді өмір сүру орталықтарының қызметіне тегін жүгінуде мемлекеттік қолдаудың бір көрінісі. Белсенді өмір сүру орталығы әлеуметтік кодекстің жеке бабына, 107-ші бабына кірді. Өйткені әлеуметтік салада белсенді ұзақ өмір сүру орталығы деген термин болған жоқ. Соны әлеуметтік кодекске қайтадан енгізіп, қазіргі күнде осы әлеуметтік саланың стандарттарын соны қалыптастырып жатыр. Неке мен отбасы ана, әке және бала мемлекеттің ерекше қорғауында және қамқорлығында болады. Бұл жаңарған конституцияда бекітілген негізгі қағидаттың бірі. Атап айтқанда, көп балалы отбасылар мен аналарды қолдау, тиісті әлеуметтік қызмет көрсету, балалар мен еңбекке жарамсыз ата-аналар құқығын қорғау, осының бәрі мемлекеттік қамқорлықтың жарқын көрінісі. Социальная защита, она охватывает основные жизненные ситуации. Әлеуметтік қорғау саласы әмбебап және мақсатты мемлекеттік қолдау түрлерін қамтиды. Ана мен баланы қолдауға қатысты айтарым, балалы отбасыларға мемлекеттік жәрдемақылар мен төлемдер қарастырылған. Баланы дүниеге әкелуге байланысты жәрдемақылар, 3 жасқа дейінгі балаларға күтім жасау бойынша жәрдемақылар және 18 айға дейінгі балаларға күтім жасау бойынша жәрдемақылар бар. Сондай-ақ біздің елде аз қамтылған отбасыларға қолдау көрсетіліп келеді. Бүгінде ел бойынша 1.200.000 отбасы 461 миллиард теңге көлеміндегі әлеуметтік жәрдемақымен қамтылған. Жыл басынан бергі 7 айда 208.000 адам атаулы әлеуметтік көмек алған. Яғни 38.700 отбасыға облыстық бюджет есебінен 20 миллиард теңгеге жуық қолдау қаржы бөлініпті. Бақтоптаева, Рауан Қалиев, 24 кз.